Көкшетауда 25 жастағы тәртіп сақшысы 10 адамды өрттен құтқарды. Қалалық полиция басқармасы жол патрульдік взводының кіші сержанты Асхат Еркашев қасындағы сарбаздармен бірге жалын шарпыған үйден 7 баламен 3 ересек адамды аман есен алып шықты. Бұл оқиға өткен аптаның сенбі күні түнгі сағат 9:30 шамасында болған. Көктем Мөлтегі ауданында кезекшілікте жүрген патрульдік полиция Асхат Еркашев пен оның көмекшілері жақын маңнан жарылыс естиді. Жедел сол жерге жетіп, өрт сөндірушілерге хабарласып, бірден адамдарды құтқаруға кіріседі. Вообще мысли не было. Менде сол сәтте ешқандай қорқыныш немесе қандай да бір жоспар құрып тұратын уақыт болған жоқ. Бар ойым, адамдарды құтқару болды, себебі балалардың шыңырған дауысы шығып жатты. Оларды сыртқа шығарып болған соң, үйде екі бірдей газ баллонның жатқанын көрдім. Дереу оларды да далаға алып шықтым. Асхат, бұл өсімді ерлікке баламаймын. Бұл біздің қызметтік, тіпті қала берді, адамгершілік міндетіміз дейді. Ал үй иелерінің полиция қызметкеріне алғыс шексіз. Шошып далаға шықтым енді, көрейін деп, не болғаны. Сонда не сотрудник полициялары, ана балаларды далаға шығарды, маған көмектесті шығаруға. Екі газ баллон да алып шықты далаға. Бәрі солай болды. Тілсіз жаудың құрбаны болған баспана екі пәтерлі ескі үй. Өрт пештің жарылуынан пайда болған екен. Ал зардап шеккен отбасылар қазір туыстарын паналап жүр. У них сгорело все, не осталось ничего. Олардың барлық заттары жанып кетті, жиһаз, киім-кешектен ештеңе қалмады. Сондықтан халық көмектессе дейміз. Екі отбасының балалары мектеп жасында. Ең бастысы баспана мәселесі шешілсе жақсы болар еді. Ал жанып жатқан үйден адамдарды аман алып шыққан 25 жасар кіші сержантты облыстық полиция департаменті мемлекеттік наградаға ұсыныпты. Бұл ұсынысты зардап шеккен отбасылар да, қала тұрғындары да қолдап отыр. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24.